ғайса пайғамбар қиссасы. Ерлі-зайыпты Ханна мен Ымыран екеуі бір балаға зар болып жүреді. Ханна күні-түні дұға жасап Құдайдан бала тілейді екен. Жасы біразға келіп, енді үміті үзіле бастағанда Құдайға былай деп уәде береді: егер маған бала берсең, мен оны сенің жолыңа атаймын, Бәйт әл-Мұқаддасқа беремін дейді. Ұзамай Ымыран қайтыс болды. Ханна қыз босанды. Сәбиге Мариям деп есім берді. Олардың тілінде бұл атау Құдайды зікір етуші және Құдайға қызмет етуші деген мағына береді екен. Бірақ Ханна қатты уайымға салынды. Өйткені қыз туамын деген ойына да кіріп шықпаған еді. Енді Құдайға берген уәдесін орындай алмайтын болды. Бәйт әл-Мұқаддаста әйелдер қызмет етпейді. Қайғысы әсер етті ме екен, әлде денсаулығы сыр берді ме, әйтеуір көп ұзамай Ханна да өмірден өтті. Мариям жетім қалды. Ханнаның Құдайға деген адалдығы туралы хабар жұртқа жайылып, төңіректегі дін ғұламалары Мариямға таласады. Дауды шеше алмаған соң білім сайысы ұйымдастырылып, оны Закария пайғамбар жеңіп шығады. Закария Мариямды үйге алып келді. Әйел екеуі кішкентай қызды мәпелеп бағып, әдеп үйретіп, еңбекке баулып, жақсы тәрбие берді. Өсіп қалған кезде Әл-Ақса мешітінен арнайы орын беріп, Құдайға құлшылық етуіне мүмкіндік берді. Оған тамақ пен сусынды пайғамбар Закарияның өзі әкеліп тұрды. Закария қашан келсе де Мариямның алдында мезгілден тыс жемістер тұратын еді. Жазды күні қыстық жеміс, қыста жазғы жемістер самсап тұрды. Мұның бәрі қайдан келді деп сұраса, Мариям Құдайдың сыйы деп қана жауап беретін. Закария әбден қартайған соң Мариямға күтім жасауды басқа біреуге табыстау керек болады. Бұл міндет ағаш ұстасы Жүсіпке артылды. Жүсіп өте тақуа жігіт еді. Оның үстіне Мариямға туыстығы бар екен. Жүсіп Мариямды өз қамқорлығына алып қызын күткендей асырайды. Жүсіп Бәйт әл-Мұқаддаста қызмет ететін. Мариям да шамасына қарай сол мешітке қызмет етіп жүреді. Екеуі бірге мешітке су әкелетін. Бір күні Мариям суға жалғыз кетті. Үңгірге кіріп, бұлаққа атысын тоса бергенде, үңгірге адам бейнесінде Жебірейіл келеді. Ол Мариямға ұл сыйлау үшін келіп тұрғанын айтады. Мариям қорқып кетіп, Құдайдан көмек сұрайды. Сол кезде Жебірейіл оған өзінің періште екенін, Құдайдың бұйрығымен келіп тұрғанын айтады. Мариям сонда да сеніңкіремей, мен тұрмысқа шыққам жоқ, әрі еш уақытта ар-ұяттан аттамадым, ендеше менде қайдан ұл болады деп сұрады. Жебірейіл Құдайдың құдіреті шексіз екенін, оның қандай да бір шарттарға тәуелді еместігін айтты. Сөйтіп Мариямға таяп келіп жеңіне үрледі. Құдайдың құдіретімен еркек кіндіктің қатысуынсыз Мариямның жатырында шикі ет бітті. Мариямның жүктілігін естіген соң ел арасында неше түрлі өсек тарап, жұрт дүрліге бастады. Кім көрінген Мариямды айыптап, ұрсып, сөге береді. Жүсіп оны қорғап қалу үшін барын салды. Бірақ жүктілігі рас екенін білген соң оның да салы суға кетті. Ол да Мариямға келіп, жерге дән екпесең, егін шыға ма, жауын жаумасаң, орман көгере ме деп сұрады. Әуел баста ешбір дән жоқ еді. Құдайдың құдіретімен жер беті жасыл желекке айналмады ма? Құдай жаратпаса, олдан қайдан келді, деді Мариям. Мұны естіген Жүсіп сабасына түсті. Бірақ жұрт өсегі тоқтамай ақыр патшаның құлағына жетті. Патша Мариямды жазалауды бұйырды. Бұл уақытта Закария қарттық жеңіп, төсек тартып жатқан еді. Мариямның басына күн туғанын естігенде орнынан тұрды. Мариямға қос атпен шаһардан қашырып жіберді. Мариям жапан далада қалжырап келе жатып, қураған бір ағаштың түбіне келіп ентігін басты. Сол ағаштың түбінде Ғайса дүниеге келді. Мариям қатты шөлдеді. Су іздемекке бел байлап аттап еді. Табаны тиген жерден бұлақ шықты. Шөлін қандырып болған соң қарны ашты. Қараса қураған ағаш жеміс салып тұр екен. Осылайша аналы-балалы екеуі аш-сіп күш жинады. Мариям бір үңгірге кіріп жасырынды. Ол жалғыз қылтанақ шөпті тістеп, соның нәрін сорып жата беретін. Алла құдіретімен сол шөптің бойына құнарлы азық пен бал татыған су бітірді. Мың дерттің шипасын берді. Мариям суық үңгірде жатса да ауырмады. Кейіннен ол шөп Мариям шөбі деп аталыпты.
бірақ ол ілуде біреудің ғана көзіне шалынады екен. Оның қасиетін білген тасбақа аузына көлденең тістеп ұзақ күндік сапарларды шаршамай талмай жүріп өтеді екен. Әрі қарны да ашпайды. Шөл далада да сусап өлмейді. Тасбақаның ұзақ жасайтын сыры да осы шөптің қасиетінде екен. Бөпесі қырқынан шыққан соң Мариям қалаға қайтып келді. Жұрт оны қаумалап тергей бастады. Әке-шешең түзу адам еді. Сен қайдан шыққан азғынсың? Баланы кімнен таптың деп сұраққа алды. Мариямның аузы берік еді. Мұндайда ол сөйлемейтін. Бір қолын көтеріп, баланың өзінен сұраңдар деп ишарат қылды. Бұған олар одан бетер ашуланды. О заманда бұл заман жаңа туған нәресте сөйлеуші ме еді? Бұл сөзді мазақ қылып тұр деп айғайлады. Сөйтіп Мариямды таспен ұрып өлтіруге дайындалды. Сол кезде Құдайдың құдіретімен сәбиіне тіл бітіп, шешесінің күнәсіз екеніне куәлік берді. Ғайса 30 жасқа келгенде оған пайғамбарлық қонды. Бір Құдайды дәріптей бастады. Науқастарды емдеді, өлікке жан бітірді. Зағиптың көзін ашты. Жарғанат қалай пайда болған? Бір күні Ғайса пайғамбар бір топ балықшыға кезігеді. Олар Ғайсаға: «Ей Ғайса, сені елші дейді, сол рас па?» деп сұрады. Ғайса: «Иә, мен пайғамбармын» деді. «Пайғамбар болсаң керемет көрсетші, елші екеніңе сенейік. Мұғжиза тек Алланың қалауымен болады. Иман келтірсең керемет көрсетемін, қызық үшін сұрасаң керісірі ұрады» деді Ғайса. Балықшылар: «Бізді таңғалдырсаң дініңе кіреміз, елші екеніңді мойындаймыз» деп уәде берді. Ғайса: «Қандай керемет көрсетейін?» деді. Бірінші балықшы балықты көрсетіп: «Мынаның аузынан құс шығар, денесін жүнсіз болсын. Аузына дем сал, көз алдымызда ұшсын» деді. Екінші балықшы: «Құстың тұмсығы болмасын, басы қойдан аумасын. Тістері болсын, бірақ шөп те ет те жемесін. Қорегі қан болсын» деді. Үшіншісі: «Құлағы есектің құлағына ұқсасын, бірақ естімесін. Көзі болсын, бірақ көрмесін. Аяғы болсын, бірақ жүрмесін» деді. Төртіншісі: «Құстың емшегі болсын, бір емшегінен сүт ақсын, екіншісінен су ақсын, өз емшегін өз сорып жүрсін». Бесіншісі: «Құстың қанаты кеменің желкеніндей болсын, бірақ суда жүзбесін» деді. Алтыншы адам: «Құс жұмыртқа баспасын, толғатып тусын» деді. Жетіншісі: «Ей Ғайса, жаратқан құсың мен сияқты шықылықтап күлетін болсын» деп оттай салды. Ғайса балықтың аузынан бір құс шығарып: «Сұрағандарың осы ма?» деп балықшыларға лақтырып жіберді. Түрі сиықсыз, аузында тісі, салбыраған екі құлағы, екі емшегі бар мақұлықты көргенде олардың зәресі ұшты. Құсты жерге тастай салып: «Елші екеніңе сендік, мынаның қарасын жылдам құрт, түрі неткен қорқынышты» деді Ғайса. «Алла күн мен әмір бергенде жаралмайтын зат жоқ. Қанша жерден қиялмен қиындатсаң да ұлық Алла қиыннан қиыстырады. Ол сондай шебер Алла» деді. «Ау, бұл зәремізді ұшырады ғой, көрген адамның жүрегі жарылып өлер» деді балықшылар. «Ендеше тек түнде ұшсын, адамға көрінбесін» депті Ғайса. Жарғанат осылай балықшылардың қиялынан туған екен. Қубас немесе жымжыма хикаясы. Ғайса пайғамбар жолда жатқан бір қубасты көріп, оның иесімен тілдескісі келді. Алладан: «Уа жасаған, мына қубасқа тіл бітір, кім екенін білейін» деп сұрады. Алла қубасқа тіл бітірді. Ғайса: «Ей қубас, еркексің бе, әйелсің бе? Жайыңды баянда» деді. «Затым ер, бір заманда Шам шаһарының патшасы болдым» деді қубас. «Патша болсаң неге алтыннан мазарың жоқ? Сүйегің неге шашылып жатыр?» «Ей Ғайса, өлген соң патшада бір, пақырда бір екен. Қабірстанда мазарыңа ешкім қарамайды. Ел жұрты ұрпағы еске алып, соңынан дұға жолдайтын әруақтың ғана жағдайы жақсы болады екен. Бұл күйге қалай түстің?» «Мен Шам шаһарының патшасы едім. Менен бәрі қорқатын. Айтқаным өтіп, айтқаным тиіп тұрды. Даңқым жер жарды. 100 000 құлым, 4 000 уәзірім болды. Мыңдаған тазы жүгіртіп, 100-деген сұңқар салдым. Жеңбеген жауым, алмаған қамалым қалмады.
халқыма әділ болдым. Оларды тойындырдым, сән-салтанатқа қарқ еттім. Бір күні аңнан келе жатып, жас тоқалымның үйіне түстім. Шай үстінде бір мүсәпір қайыр сұрап босағада тұрды. Тоқалым тырысқан соң қабағына қарап мүсәпірді қуып жібердім. Ертесіне үстіме жара шығып, бүкіл денемді басып кетті. Барлық емші балгерді алдырттым. Ем қонбады, шипа дарымады. Ажал сағаты соқты, Әзірейіл де жетті. Түрі сұсты екен, табаннан тартып, шыбын жанды мұрнынан суырды. Жан шығарда көз алдыма баяғы қайыршы келді. Кеселдің неден келгенін сонда бірақ түсіндім. Өкіндім, бірақ кешеді. Ертесіне қабірге қойылдым. Көрге 2 періште кірді. «Ей бейбақ, не жинағаның бар?» деп сұрады. Зәулім сарайымды, мал-мүлкімді көрсете алмадым. Дүние мүлік пани жалғанда ғана сесеген. Бар жасаған игі амалымды, сауап садақамды алдарына тостым. Олар таразының бір басына қайыр садақамды, екінші басына қайыршының наласын салды. Кісі наласы ауыр тартты. Екеуі 2 аяғымнан сүйреп тозаққа тарта жөнелді. Мен олардан: «Дүниеде халыққа көп жақсылық жасадым. Талай малымды елдің игілігіне жараттым. Не үшін сауабы жеңіл тартты? Алланың әділдігі қайда?» деп шыңғырдым. Олар: «Я, жақсы істерің көп екен, бірақ салмағы жоқ. Себебі көпке көмегің тигенмен көп ішінде мақтанып айтыпсың. Сол істерің үшін нәпсің мақтау тілеп, бодау дәм етіп тұрады екен. Міндетсінген мінезің сауап істердің салмағын жойған», деді. Ақырында мақтаншақтықтың кесірінен тозақтан бірақ шықтым, деді қубас. Ғайса: «7 тозақты көрдің бе? Кімдер жатыр?» деді. Біріншісі Аужа деген тозақ. Онда бақытсыз пенделермен таныстым. Хақтың іліміне, Алланың пайғамбарына мойынсұнбаған залымдар ішінде толып жатыр. Олар Аужада мәңгі бақи зар илеп, иттей ұлып тұр. Екінші Шахт деген тозақ. Шахт кедейдің малын ұрлаған, бау кеспелер мен зинахор арсыздарға арналған. Олар қанды көлде мәңгі бақи тұншығып жатады. Үшіншісі Нақбыр деген тозақ. Ол ата-анасын, аға қарындасын, туған бауырларын сыйламаған тас бауырлардың мекені. Төртіншісі Рысат. Онда кісі бағын көре алмаған күншілдер, жақсыға жала жапқан өсекшілер азап тартады. Олардың тілдерін отқа қариды. Бесіншісі Ләзит. Ол жеке басының рахаты үшін елді алдап, арам байыған жүйкі жүзді діндарларға арналыпты. Алтыншы Катим деген тозақ. Ол шұңқырда жалған айтып, пара алған әкімдер мен адамды нақақ соттаған қазылар және момынға қиянат қылған залымдарға малыпты. Жетіншісі Жаһаннам. Ол басынан сөз асырмайтын, тәкаппарлар мен момынның көңілін қалдырған, мүсәпірді жебірлеген адамдарға арналған тозақтың түбі екен. Мені сонда тастады. Содан бері астымда от, жегенім шоқ, ішкенім қанды ірің деп жылап қоя берді. Ғайса қубасты аяп: «Уа Тәңірім, рұқсат етсең мына қубасты қайта тірілтейін. Қателігін түсінді, жаңа өмір бастасын», деді. Алла рұқсат етті. Қубас тіріліп адамға айналды. Ғайса: «Енді қалай өмір сүресің?» деп сұрады. Ол: «Өле-өлгенше тірі жанға қуаныш сыйлаумен өтемін. Елге ризасыз қызмет етемін», деген екен. Қиссаның соңы.